Алматы қалалық орталық мешітінің азан кезет сайты ұсынады. Отыз күнге отыз амал. Аузу билля, бисмилля, алхамдулилля. Қадірлі құрметті мұсылман бауырлар, тақырыптың аты Алланың дініне шақыруға асық. Қасиетті кітабымыз Құран кәрімде Алла тағала айтады. Адамдарды жақсылыққа шақыру, жамандықтан қайтару мұсылманның парызы. Алла тағала себебі Құранда бұйырыптыр. Алланың елшісі саллаллаху алейхи уассалам бір хадис шарифінде айтады. Кімде кім бір мұсылман бауырының жасап жатқан қателігін көрсе, онда барып оны қолымен тоқтатсын. Оған шамасы жетпесе тілімен тоқтатсын, оны жақсылыққа шақырып, оған шамасы жетпесе жүрегімен қарсы келсін дейді, ішінен дұға жасасын дейді. Шындығында, құрметті қадірлі бауырлар, біз қазір жер бетінде 7 миллиард адам болса, соның 1,5 миллиарды мұсылман. Қалғаны, яғни Алланың дініне шақыруға, оларға имандылықты үйретуге біз бар дүниемізбен, жан дүниемізбен атсалыссақ, біздің себебімізбен бір адам арағын темекісін қойып, намазға жығылса, имандылығы күшейіп, қазақы тәрбиесі асса, қандай жақсы. Тағы бір неде айтады, хадисте, сенің себебіңмен бір адам тура жолға түссе, бүкіл дүниедегі жақсылықтан қайырлы дейді. Сондықтан біз қазіргі мына әлеуметтік желі болсын, шамамыз келгенше адамдарды жақсылыққа үгіттеу, насихаттау, қолымыздан келгенше Алланың хақ дініне шақыру. Және құрметті қадірлі ағайын, қолымыздан келгенше мына соңғы дамыған заманда WhatsApp пен не болса соны пайдасыз нәрсені таратқанша, керісінше адамға ақылына ақыл қосатын, иманына иман қосатын, біліміне білім қосатын дұрыс бағыт-бағдар, ақыл-кеңестер ұсынып отқанымыз жөн болар. Сондықтан құрметті ағайын, шамамыз келгенше Алланың дініне шақыруға біз атсалысуымыз керек. Біз алыстан алмағанда өзіміздің жанұя, өзіміздің нағашы жұрт, қайын жұрт, өз жұртымыз, болмаса жұмыста бірге жұмыс жасап жатқан ұжымымызда қанша адам намаз оқиды, қанша адам имандылықты сақтанып жүреді, қанша адам харам күнәға белшеден батып жүр. Соны біз ойлап қарайық бір сәт. Соған байланысты қолымыздан келгенше бір бауырыңыз темекі тартып тұрса, оның темекісін қоюына атсалысу керек. Бір бауырыңыз арақ ішіп жүрсе, бауырым, бұл жаман іс. Бұны Алла тағала Құранда бізді қайтарған, тыйған, арақ ол жаман іс деп Маида сүресінде айтқан деп оны уағыздап арағын қойдырсақ, біреу құмар ойнаса, мынау құмар ойын харам, күнә, бұның зардабы бар деп құмар ойыннан тиіп жатсақ деген сияқты, осындай жамандықтан оны қайтарып, жақсылыққа бетін бұрып, жақсылықтың жаршысы болып жүрсек, жәннәти амалдардың, сауапты істердің басы қасында жүрсек, қандай жақсы. Сондықтан Алла, оның елшісі, пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям бізді көбінде адамдарды жақсылыққа шақыруға, жамандықтан қайтаруға көбінде бұйырады. Сондықтан құрметті мұсылман қауым, осы Рамазан айында, ораза айында шамамыз келгенше адамдарды жақсылыққа шақырайық, жамандықтан қайтарайық. 30 күн оразамызды барынша көркемдеп, мәпелеп, сауапты істермен өткізуге сіз болып, біз болып атсалсайық. Ва ахиру дауана ва алхамдулиллахи роббиль аламин.